Бүгінде адам денсаулығынан артық байлық жоқ. Көпшілік табыс тауып, отбасының несібесін шығарам деп жүріп, денсаулығына мән бере бермейді. Көңіл күйдің болмауы мен зиян әдеттерге тәуелділік те адамның жүйкесін шұқартады. Енді бұл қауіптердің қатарына коронавирус жұқпалы дерті келіп қосылды. Сондықтан психиатрлар жиналып халықаралық конференция ұйымдастырды. Халықаралық конференцияны ұйымдастыруға бірнеше ұйым ұйытқы болды. Республикалық психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығы, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті, Қазақстан Республикасы психикалық денсаулық саласына жұмыс істейтін мамандар қауымдастығы және Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық қазақ түрік университеті бірлесе отырып, адам жанының арашасы болатын дәрігерлерді шақырған. Ондағы мақсат психикалық денсаулықты сақтау және қалпына келтіру, емдеуді ұйымдастыру, тәуелділік, психологиялық көмек және басқа да мәселелерді талқылау. Психическое здоровье является неотъемлемой частью общего. Әлеуметтік теңсіздіктер, экономикалық қиындықтар адам психикасының өзгеруіне кері әсерін беретін факторлар. Сондықтан бүгінгі жиынның мақсаты өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен бөлісіп, ортақ мәселені бірігіп шешу. Образование, обеспечение трудовой занятости. Дәрігерлердің кеңесіне дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстандағы өкілдігі, Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының, дүниежүзілік психиатрлар қауымдастығының, Әзірбайжан, Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Түркия, Өзбекстан елдерінің психикалық денсаулық қызметінің өкілдері қатысты. Сомен ой бөлісіп, қандай мәселелерді бірге шешуге сұрақтар көтеріліп жатыр. Бұл енді пандемия кезінде көп бас қосуға мүмкіндік болған жоқ еді. Сол біраздан бері бас қосылмаған. Мінекей жаңа бірінші съезді айтып жатыр, 14-ші жыл болды деп. Қазір 8 жылдан кейін болып жатыр. Психикаға кері әсерін беретін факторлардың көшін ішімдікке тәуелділік бастап тұр. Одан соңғы орындарда есірткі және темекіге тәуелділік бар. Бұл әсіресе 30 жасқа дейінгі азаматтар арасында жиі кездесуде. Дәрігерлер электронды темекімен қорқор психиканың ауытқуына қатты әсер етеді деп дабыл қағуда. Әлеуметтік табысы төмен азаматтар арасында да жүйке аурулары аз емес. Ендігі мәселе осы сұрақтардың жауабын табу. Дәрігерлер алдағы уақытта 3 күн бойы өздерінің тәжірибелерін бөліседі. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, жаңалықтар Түркістаннан.